Быйылы мусулман қауым үшін қасиетті ай саналған Рамазан айы 11 наурызда басталады. Бұл туралы Қазақстан мусулмандары діни басқармасы мәлімдеді. Алла Қадір түні сәуірдің 5-нен 6-сына қараған түні болады. 30 күнгі ораза сәуірдің 9-ы аяқталып, 10-шы сәуір айт мерекесін тойлау басталады. Түркістан облысының бас имамы Рамазан айына дайындық барысын пысықтап, пітір садақаның мөлшеріне де тоқталды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы биылғы жылы пітір садақасының құнын 2 килограмм ұнның жалпы әр өңірдегі нақты орта бағадағы құнымен есептеліп өлшенді және де осы 640 теңге болып бекітілді. Биылғы жылы фидияның құны 3400 теңге деп бекітілді. Азалы кеш астың құнымен есептелді. Әрине, иншалла әрбір елімізде барша мұсылмандардың Рамазан айында толыққанды ораза ұстауына иншалла Алла нәсіп етсін деп айтамыз, Алла күш қуат берсін деп айтамыз. Қасиетті Рамазан айында облыс көлемінде 76 мешітте Құран хатым оқылады. Сонымен қатар 30 күн бойы 17 қала ауданда түрлі рухани, мәдени бағытта шара мен қайырымдылық акциялары ұйымдастырылады. Облыстық дін істері басқармасының басшысы өңір тұрғындары мен кәсіпкерлерге Рамазан айына байланысты үндеу жариялады. Өңіріміздегі барлық кәсіпкерлерге әлеуметтік маңызы бар азық-түліктерді мүмкіндігінше арзандатуға немесе мейлінше бағаны қалып ұстап тұруға атсалысуларыңызға шақырамын. Түркістан қаласында қасиетті Рамазан айында арақ шараптан және ішімдік заттарын сатуды тоқтатып, Түркістан қаласының рухани, мәдени имиджіне өз үлестеріңізді қоссаңыздар дейміз.